Сәлеметсіздер мен достар, біз өкінішке орай бір себептермен кредитный историямызды бүлдіріп аламыз. Өмірімізде болады, төлей алмай қаламыз. Айлар өтеді, айдан айға дейін біздің кредитный историямыз бүлінеді. Просрочкадан просрочка шыққаннан кейін біздің данныйымыз сол кредитный базада 10 жылға блокқа кетеді. Көптеген банктер сіздің удостоверениеңізді сол кредитный бюроға жазғанда бірден қып-қызыл болып тұрады. Ол бермеу керек деген мағына. Бірінші өз кредитный историяңызды қалай қарайды деген сұрақ туындаса, его арқылы қарайды. Соңынан ЭЦП аласыз, компьютеріңізге енгізесіз, одан кейін сіз кредитный историяңызды қарауға болады. Қай банктен қай жылдар алдыңыз, қанша алдыңыз, қай компаниядан не үшін алдыңыз, ақшалай ма, былай ма деген сияқты. Оның барлығына осы кредитный историяңыз үкімет сізге көрсетіп тұрады. Бір жылда бір рет тегін ары қарай 500 теңге төлеп тағына қарауға болады. Кредитный историяны дұрыстау үшін банкке кішкене көзге көрінуі керек. Мысалы, бір банктен кредит алғыңыз келсе, ол жерге сіз галочка ретінде депозит ашу керексіз. Оның үшін 5 мың, 10 мың, 20 мың деп салып тұру керексіз. Бір кездері сіз кредит алғыңыз келсе, банк сіздің депозитіңізге қарайды. Енді барлық банк ондай емес. Жалпы бұл мен интернеттен оқығаным. Әрине, ресми түрде емес. Банктен азғантай ақша сұрау керек кредитке. Банктер білесіздер, көбісі 20 мыңнан береді. Бірақ көп банк сізге ақша бермейді, тіпті сіздің удостоверениеңізді қабылдамайды, бірден айтайын. Сондықтан сізге көмекке Moneyman деген компания келеді. Я, бұл жарнама болар, бірақ Moneyman-ді осы мен видеоның астында сілтеме бойынша алсаңыз, сізге бірінші ақша процентсіз береді, және сіз кредитный историяңызды дұрыстайсыз. Басында бір 5 мың теңге алып көріңіз, одан кейін 10 мың сөйтіп көтере беріңіз, сіз кредитный историяңызды дұрыстайды. Уақыт өте келе сіз банктен ірі ақша алғыңыз келсе, сізге банк сене бастайды. О, міне, мына адам жылдам ақша алып жүр екен ғой, тез төлеп жүр екен ғой, берейік дейді. Сіз ең басты уақытында просрочка шықпасаңыз, уақытында төлеп жүрсеңіз, сізге банк сене бастайды. Сөйтіп сіз кредитный историяңызды дұрыстайсыз. Менің көз алдымда сондай адам болды. Онда 4-5 банкте кредиті әлі төленбеген. Әлі сізге дейін. Бірақ ол быстрый деньги алып, бірақ Moneyman емес, басқа быстрый деньги алып, кредитный историясын дұрыстап алған. Мен қатты таңғалып болдым. Қазір ол 50-60 мыңды қиналмай алады. Яғни мен сізге өтірік айтып отырған жоқпын. Жайына көз алдында осылай болып отыр. Осы рас нәрсе. Яғни жылдам ақшадан азғантай ақша алып, сіз өз кредитный историяңызды дұрыстап аласыз. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.